Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Қазіргі қиын қыстау кезеңде барлық алматылықтар бір-біріне демеу болу керектігін жақсы түсінеді. Осы орайда шаһардағы мұқтаж отбасыларға көмектесуді Әуезов ауданындағы кәсіпкер де жалғады. Бұл жолы 100 отбасы алғашқы қажетті азық-түлік себетін алды. Осындайда біз бөлісек тоқ боламыз, бөлінсек жоқ боламыз деген қазақта жақсы сөз бар ғой. Барымызбен бөлісек, кәсіпкерлер әсіресе барымызбен бөлісіп қиын қыстау кезде мемлекетімізге жаңағы үйде бізді күтіп отырған апаларымыз, қарындастарымыз, бауырларымызға, інілерімізге барынша көмегімізді созайық. Біз жақсылық жәшігі деген акциямызды жолдап жатырмыз мейірімді жандардың атынан. Сондықтан бәріміз бірге болып осы індеттен бірге құтылайық, барлығымыз үйде болайық бастысы. Қалада жарияланған карантин кезінде тасада қалмай, ел үшін, еліміздің болашағы үшін қол ұшын беріп, Әуез ауданының тұрғындарын қажетті тауарлармен қамтамасыз етуде қосқан үлесіңіз және жасаған жақсылықтарыңыз үшін алғысымызды білдіреміз. Әкімдікпен бірлесіп атқарылып жатқан сауапты іске қолдау көрсеткен кәсіпкерді Әуезов ауданының әкімі осылай алғыс хатпен марапаттады. Оның қатарында елімізге белгілі спортшы Ардақ Назаров та бар. Бүгін енді елімізде отқан жағдайға байланысты көптеген азаматтар бас көтеріп, үйде қарап жатпай, әйтеуір қарлығаштың қанатынан тамған су сияқты еліне шапағын тигізіп, азда болса ізгі амалдарға бет бұрып жатқаны бар. Соның бірі мына Сырымбек бауырыма шын мәнінде Алла тағала отбасына береке берсін деген тілек. Біз адамгершілік пиғылымыздан, ниетімізден жақсылыққа қарай бұрылуымыз керек. Сондықтан жақсылық көбейген жерде жамандық болмайды. Салмағы 25 келі болатын қорапта үйге қажетті азық-түліктің барлығы бар. Алғашқы қажетті ұн, күріш, тұз бен майдан бөлек, картоп пен сәбіз сынды көкөністер де бар. Жақсылық жәшігі алдымен Әуезов ауданындағы ең мұқтаж деген жалғыз тұратын зейнеткерлер мен көпбалалы отбасыларға үлестірілді. Осы аурудан барлығымыз бірге құтылып кетейік. Тек үйден шықпай сақтықсын қолданайық. Ойлаймын енді бұл жерде азық-түлік сізге бір 10-15 күнге жетерліктей болып қалатын шығар. Рахмет, аман болыңыздар. Осы аурудан тезірек құтылайық. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қашанда жақсылық жасау имандылық пен парасаттылықтың айқын көрінісі. Мұқтаж жанға қайырымдылық қолын созып, оның қажеттілігіне бейжай қарамайтын кәсіпкерлердің бұл бағыттағы жұмысы алдағы уақытта да өз жалғасын табады деп сенейік. Арнат Дүйсен, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.